Ел тәуелсіздігіне 30 жыл. Жеңістер мен жетістіктерге толы 30 жыл. Елдің көркеюі оның тұлғаларына тікелей байланысты. Қазақстан телерадио корпорациясы тәуелсіз Қазақстанның дамуына орасан зор үлес қосқан жандар арасында 30 жыл 30 есім ұлттық жүлдесіне байқау жариялайды. Қазақ өнерінің қайнар бұлағы ұлт руханиятының алтын діңгегі дәстүрлі өнердің дүлдүлдері 30 жыл 30 есім ұлттық жүлдесінің дәстүрлі өнер номинациясына үміткерлер. Абдулхамит Райымбергенов, жаңашыл ұстаз, күйші, өнер зерттеушісі. Бүгінде елімізде 80-ге жуық мектеп музыка сабағын автордың мұрагер бағдарламасы бойынша өте. Көкіл музыкалық мектебінің негізін қалаушы. Елмұра Жаңабергенова, жыраулардың жалғасы, шебер орындаушы. Жыраулық өнер және сыр өңірі жырауларының еңбектерін зерттеп жүрген ғалым. Халықаралық жыршылар байқауының бірнеше дүркін жеңімпазы. Рамазан Стамғази, қазақ халық әндері мен дәстүрлі өнерді дәріптеуде өзіндік қолтаңбасы бар әнші, және өзі туып өскен өлкесі Жетісудың ән жырын зерттеп, зерделеуге барынша атсалысуда. Айгүл Үлкенбаева, күйші, домбырашы, өзіндік қолтаңбасы бар, кәсіби шеберліктің шыңына көтерілген музыкант, шәкірт тәрбиесі де кәсіби қызметінің бір парасы. Ардақ Балажанова, Жетісу ән мектебінің дәстүрін жалғастырушы әнші, дәстүрлі әнмен қатар эстрада жанрында орындайтын әндеріне де талғампаздықпен қарап, ұлттық бояуын жоғалтпауға тырыса. Жетісу өңірінің сирек әндерін жинақтап, жарыққа шығарған. Жеңімпаздар сіздің дауысыңыз арқылы шешіледі. Қазақстан.тв сайтына кіріп, өз таңдауыңызды жасаңыз. Ерен еңбек сіңірген есімдерді бірге анықтайық.